тамыз айының үшімен 12 аралығында халықаралық жастар күнін мерекелеу аясында жастармен бірге 10 күндігі өтіп жатыр. Негізгі шаралар облыстың әр ауданын қамтыма. Қайта кетек, 7 тамызға дейін қала мен аудандардағы жастар ресурстық орталықтарының мұрындық болумен 69 іс шара ұйымдастырылды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте айтылды. Жастар мен бірге 10 күндігі жастардың белсенділігін дамытып, білім алуы мен өз мүмкіндіктерін жүзеге асыруы үшін қолайлы орта құруына көмектеседі. Сондай-ақ олардың қоғамдық мәдени өмірге белсенді қатысуын ынталандыруға бағытталған. Это обеспечение занятости и трудоустройства молодежи. Қазіргі уақытта Петропавлда жұмыссыз жүрген жастардың саны 6700 адам. Жұмыспен қамту орталығында есепте тұрған адамдардың саны 300-ден асады. НИТ санатындағы жастардың санын азайту үшін жастар ресурстық орталығы жастармен кездесулер өткізеді. Оның ішінде жұмыспен қамту орталығымен бірлесіп бірнеше бос орындар жәрмеңкелерін ұйымдастырамыз. Өз ісін бастағысы келетін жастар үшін Атамекен ұлттық палатасының кәсіпкерлерді қолдау бөлімімен кездесулер өткізеді. Есіл, Жамбыл, Мағжан Жұмабаев және Шал ақын аудандарында жасыл марафон 24 жобасы бойынша эко-турнирлер өтті. Саябақ аумақтарын, өзендер мен көлдердің жағалауларын тазарту, тарихи мәдени нысандардың аумақтарын абаттандыру және тазарту жұмыстары жүргізілді. Также в рамках номофобия және оның алдын алу дөңгелек үстелі, қайырымдылық жастар шахмат турнирі және жастар X форматындағы жастармен мотивациялық кездесулер. Аудандарда Абай Дэй әлеуметтік желілердегі жастар бейне-челленджер ұйымдастырылды. Сондай-ақ халықаралық жастар күні аясында қалада және аудандарда Еңбек Фест 24 бос орындар жәрмеңкесін өткізу, жастармен кездесулер мен жастардың облыс әкімімен кездесуі жоспарланған. Петропавл қаласында 2024 жылдың 1 қаңтардағы статистикалық деректері бойынша 14 пен 35 жас аралығындағы жастар саны 56 942 адамды құрайды. Ерлан Жұмахан, жаңалықтар қызметі.